Мен Маңғыстау облысы Жаңаөзен қаласы нөмір 11 орта мектептің бастауыш сынып мұғалімі Тобағұлова Ақтоты Қосаевна. Бүгінгі сабағымыз математика. Ондағы 152 сабақ. Өтетін тақырыбымыз құрама есептер. Оқу мақсатымыз әртүрлі құрама есептер құрастыру, салыстыру, шығару. 3-4 түрлі амалмен шығарылатын есептерді модельдеу және түрлі әдіс-тәсілдермен шығарып ең тиімді әдісті анықтау. Барлық арифметикалық амалдарға берілген жай есептердің шешуін санды өрнектер және теңдеулер түрінде модельдеу. Есептерге талдау жасаймыз және шығарамыз. Оқулықтың 83 бетіндегі бірінші есепті шығар. Бұнда не дейді? Қары шайлақта тік төртбұрыш пішінді кіші бақылау алаңы салынды. Бұл тік төртбұрышта алаңқайдың ұзындығы 400 метр, ені оның ұзындығының 8-ден 5 бөлігін құрайды. Осы алаңқайдың қоршауының ұзындығы қандай? Не істейміз балалар? Бұл жерде біз ұзындығы 400 метр. Яғни ені 8-ден 5 бөлігі дейді. Не қыламыз? 400-ді 8-ге бөлеміз, сосын оны 5-ге көбейтеміз. Сонда болады 250. Енді біз периметрін табамыз. Жақша ішінде 400 қосу 250, жақша жабық көбейту 2 тең болады 1300 метр. Алаңқайдың қоршауының ұзындығы неше метр екен балалар? 1300 метр. Оқулықтың 4-ші тапсырмасы. Есепті шығар. Алматыдан Байқоңырға қарай бір уақытта 63 км/сағат жылдамдықпен автобус және 77 км/сағат жылдамдықпен автокөлік жолға шықты. Екі қаланың арақашықтығы 1386 км. 6 сағаттан кейін олардың арақашықтығы қандай болады? Әр көлік жолда неше сағат болады? Шешуі. Біз екі қаланың арақашықтығын жазып аламыз. Бірінші 1386. Енді екі автокөліктің км/сағат жылдамдығын жақшаның ішінде қосамыз. Оны неше сағаттан кейін кездесті? 6 сағаттан кейінгі көбейтеміз. Тең болады 546 км. Енді біз әр автокөліктің сағатын шығарамыз. 1386-ны бөлеміз 63 км/сағатқа. Сонда 22 км/сағат. Бұл қай автокөліктікі? Автобустікі. 1386-ны бөлеміз 77-ге тең 18 сағат. Бұл қай автокөліктікі? Жеңіл автокөліктің жүрген сағаты. Оқулықтың 5-ші есебі. Тура теңдік шығу үшін қандай сандарды қою керек? Бұл жерде жақшаның ішіне 2 белгісіз сан қосылған. Жақша жабық бөлеміз 900 тең 8 қосу 2. Одан кейін жақша ішінде 30.000 қосу х, жақша жабық бөлу 60 тең 30.000 бөлу 60 қосу 3-ке тең. Х-ті табамыз бұл жерде белгісіз санды балалар.